Индер ауданы әкімдігінің арнайы қаулысына сәйкес көктемді тазалық айлыға жарияланған болатын маусымды қызметке сай тиісті жұмыс жоспары жасақталып бекітілді. Жоспарға сәйкес әр сенбі сайын сенбіліктер ұйымдастырылып, полигон аумақтары мен саябақтарды қалпына келтіру жаңа талдар егу жоспарлануда. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың «Жасыл Қазақстан» ұлттық жобасы 2020-2025 аралығында жұмыс объектілген. Сол бойынша жылма-жыл бағанағыдай терек егу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Биылғы таңда 80 терек егу жоспарланып, Индер ауданы бойынша. Соған байланысты қазіргі таңда 4 саябағымызды жай жөндеуден өткізіп жатырмыз. Жасыл желектер қайта жаңартылып жатырмыз. Қосымша салып жатырмыз. Осы теректерді отырғызу үшін. Сала мамандарының айтуынша, қажетті жас көшеттер көршілес Ақтөбе облысынан жеткізілген. Осы көктемде 5500 түп ағаш егу жоспарланса, қалған бөліктері күз мезгілінде егілмекші.